Павлодар облысындағы сыбайлы жемқорлыққа қарсы іс-қимыл және мемлекеттік қызмет істері агенттігі жанындағы арнайы мониторингтік топ өңірдегі жатақханаларда рейд жүргізді. Мониторинг жүргізуге жеке тұлғаның өтініші түрткі болған. Басты мақсат 5 әлеуметтік бастамада айтылған міндеттерге сәйкес студенттердің тұрмысын тексеру. Сонымен қатар нысандарды мақсатты пайдалану жағын қарау. Өкінішке орай студенттер үйінде білім беру үрдісіне қатысы жоқ адамдардың тұратыны анықталды. Мәселен, бұл жатақханада 360 орын болса, қазіргі уақытта студенттердің тең жартысы демалыста. Дегенмен бірнеше қызметкердің осында тұратыны белгілі болды. Оқу орны өкілдерінің айтуынша, ғылыми кеңестің шешімімен 1 тамызға дейін бұл азаматтарға қатысты шешім қабылданады. Жалпы топ мүшелері жаз кезінде тағы 9 жатақханада мониторинг жүргізеді. Бүгінгі таңда Ертіс өңіріндегі колледждерде 22 және жоғары оқу орындарының жанында 2000-нан аса жатақхана орны бар. Өкінішке орай ондай фактілер болды. Бірінші, бұл жатақханада техперсонал осында жұмыс істеймін деп айтты, 3 жылдай тұрады екен, одан кейін сантехник тұрады екен, сыбайлас жемқорлыққа қарсы және мемлекеттік қызметтер істері бойынша департаменті келісіп құқықтық жағынан қарайды. Біз оны талдаймыз, көреміз, қараймыз.